Сәлем, құрметті менің көрермендерім, қалдарыңыз қалай? Аман сау жүрсіздер ме? Бүгінгі менің жаңа мастер-классыма қош келіпсіздер. Бүгінгі жаңа мастер-классымда біз прозрачный силикон ПВХ 0,4 мм-лік әдемі орташа қалыңдықтағы дастархан тігетін боламыз. Ол бахромамен болады. Қыздар, мына бахроманы қалай силиконға әдемі қылып тігудің мастер-классын сіздерге көрсететін боламын. Әдемі тегіс болып шығу үшін біз қандай техникаларды қолданамыз. Және де оның үстіне комбинация қылып, мынандай имитация стразыны қалай тігіп шығатынымызды көретін боласыздар. Біз осылай қылып таңдадық. Мына бахромамыздың мұншақтары серебристый болғандықтан, серебристый стразымен тігіп, комбинированный декор жасайтын боламыз. Ал енді столымыздың размерін көрсеңіздер, мінеки суретте көрсетіп қойғанмын. Дәл осы столға біз дастархан тігетін боламыз. Ұзындығы 3,20, ұзындығы 3,20 екен, қыздар. 3 емес, 3,5 емес, 3,20 екен. Ені болса 1 метр екен. ПВХ-мыздың размері 1,40 екен. 3,5 қылып алдым. Қазір артықшылықтарын қиып тастайтын боламын. Енді ені 1 метр болғандықтан 1,40-тан 20-20-дан қатты салбырап кетті. Астында бахрома көрінбей қалады, қыздар. Сол үшін жан жағынан 12 сантиметрден түсіреміз. Плюс 2 сантиметр тігіске кетсе, онда шамамен 14-15 сантиметр түсіруіміз қажет. Өйткені астында столдан 12 сантиметр түссе, асты бахроманың қалыңдығы 2 сантиметр болып тұр бахромамыз. Сол үшін бахроманы 2 сантиметрді алып кетеді, 12 сантиметр түсіп тұрады. Сол кезде бахромамыз әдемі болып төгіліп көрінетін болады. Ал енді баршаңызға сәттілік тілеймін. Менің мастер-классымнан ұзамай экраннан ұзап кетпеңіздер. Және де ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар, қыздар. Тіркелуді, бөлісуді ұмытпаңыздар. Алланың разылығы үшін осы мастер-классымды сіздерге ұсынуға ниет еттім. Ниетімді қабыл етіп, керемет дастархан тігіп үйренуге сіздерге тамшыдай болса да көмегім тисін деген ниетпен мастер-классымды қабыл алыңыздар. Ал кеттік. Дастарханымызды пішу үшін бір-біріне беттестіріп, ұштастырып аламыз. Мінеки енінен 1,40, 70-70 болып тұр. Мінеки біз 5 сантиметрден 10 сантиметрін қырқып тастаймыз. Өйткені столымыз басында айтып кеткендей 1 метр ені. Міне мына столымыз болса 12 сантиметр салбырап тұрады, мына жағына бахрома тігіледі. Қазір мінеки мен сіздерге көрінсін деп ручкамен сызып шықтым. Сол жағын қиып тастаймын. Қиып тастаймын. Сол сызған сызықпен артық сантиметрді қиып тастаймыз. Мына жағы кішкене шығып тұрса да еш нәрсе етпейді, қыздар. Бұл силикон, көзі бар. Бәрібір қаншалықты бір беттестірем десеңіз де, ол бәрібір сәл қисық болады. Мінеки біз енін алдық дастарханымыздың. Енді ұзындығынан алып тастаймыз. Ұзындығы 3,60 екен мына клеенка. Мен одан 10 сантиметр алып тастаймын. 3,20 ол біздің столымыздың ұзындығы. Бұлай 15-15-тен түседі, 2 сантиметр тігіске кетсе, примерно там бірдей болады екі жағынан. Қыздар, мінеки мен столым кәлте болғандықтан мен жерге төсеп көрсетуге мәжбүрмін сіздерге. Мінеки мына 2 сантиметр біздің бахромамыздың тігілуіне кетсе, мына жақтан 5 сантиметр алып отырамыз. Ол общий болады 7 сантиметр екен. 7 сантиметрді бейт түртіп отырып, кете береміз, сызып аламыз. Бұл стразы тігілетін жол болады, қыздар, бізге. Мінеки аккуратно осылай қылып аламыз да. Мына жағынан да 7 сантиметр. Міне мына жер угол болады. Сонымен мына жерден біз қайтамыз.
Енді осы сызығымызды ровно қылып, міне, тегіс қылып бір сызамыз, өйткені бұл жерге стразы тігіледі. Міне, болар болмас сызық түсті, қыздар, көріп тұрсаңыздар. Бұның үстімен біз стразыны ровный қылып тігіп кетеміз. Сол үшін керек. Пішіп болғаннан сразу осыны сызып алыңыздар. Міне. Сол кезде уақытыңызды үнемдейсіз. Мінекей, мынаның үстіне мен қазір стразы тігем. Ал ендігі жағына уже қарамаймыз, осының үстімен басып өтеміз линейкамен. Сол кезде оңай болады. Неге мен беттестірдім, қыздар? Өйткені бір оқпен екі қоян атасыздар. Мінекей, қыздар, мен мына бақырамамды былайынан қайыр жібердім. Және де мына бақырама мына бұрышқа келіп тұратындай қылдым, міне. Енді міне мынаның үстімен жүреміз. Мына жағын беттестіреміз. Мына жақта емес, міне астымен мына моншақтар мінекей на силиконға келіп тұру керек. Сол кезде мына жағымызға міне стразы тігіледі. Қазір. Дайын біз. Міне. Осылай болады, міне, қыздар. Міне мынаумен мынау беттесіп тұр. Дәл осылай төрт жағында тігіп шығамыз. Сосын стразыны тігетінін мен сіздерге көрсететін боламын. Экраннан ұзақтамай лайк басуды ұмытпаңыздар. Тіркеле кетіңіздер. Мінеке, құрметті оқырмандар, біз мына углына келдік. Міне, мынандай қылып углына как раз мына пупончик келіп тақалды. Қазір біз мынандай до конца тігеміз. Тіккеннен кейін мінеке мына жағын бетіп былайынан айқастырып жібереміз. Мінеке, сол кезде дастарханның углы шығады әдемі болып. Мінеке, әдемі бұрыш болды. Мінеке, енді стразымызды тігеміз. Бағана былай қылып метка қойып алдық ручкамен, дәл сол ручканы